Қазақстан біріккен ұлттар ұйымымен жанжалды аймақтардан азаматтарын отанына қайтару мен оларды қоғамға сіңістіру тәжірибесімен бөлісті. Халықаралық ұйымның штаб пәтерінде өткен брифинг үлкен қызығушылық туғызды. Сыртқы істер министрінің орынбасары Ержан Ашықпаев бастаған Қазақстан делегациясы Жусан операциясы туралы баяндап берді. Біріккен ұлттар ұйымы террорға қарсы басқармасының жетекшілері Қазақстаннан үлгі алуға шақырып отыр. Шиеленісті аймақтардан өз азаматтарын қайтару бойынша сәтті өткен арнайы гуманитарлық шара халықаралық қауымдастықтың назарын өзіне аударды. Әскери қимыл жүріп жатқан аймақтардан Қазақстанның 600-ден астам азаматы отанына оралды. Ал осы кезде 80 мемлекеттің ондаған мың тұрғыны үйіне қайта алмай босқыншылықтың зардабын тартып отыр. Казахстан, безусловно, является... Қазақстан шиеленісті аймақтардан өз азаматтарын қайтару бойынша осындай ауқымды операция жүргізген алғашқы ел болды. Бүгінгі кездесуде өзге мемлекеттердің жауапкершілігіне назар аударғымыз келді. Аталмыш аймақтардағы лагерлерде әлі күнге дейін 70 мыңдай адам қалып отыр. Оның басым көпшілігі балалар. Бүгінгі жиында әр ел азаматтарының некесінен дүниеге келген балалардың азаматтығын тану мәселесі қозғалды. Брифингке қатысушылар Қазақстанның операциясын жоғары бағалады. Олардың арасында Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының қарулы шиеленістердегі балалар істері жөніндегі арнайы өкілі Флорес Гаспар, ЮНИСЕФ балалар қорының аға кеңесшісі Таша Гил, Біріккен ұлттар ұйымының лаңкестікке қарсы күрес басқармасының жетекшісі Севил Алир Заев, дипломатиялық миссиялардың басшылары мен сарапшылар бар. Казахстан был активно вовлечен в вопрос. Қазақстан біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіне мүше болған кезде Сирия мен Ирактағы дағдарысты шешуге белсенді атсалысты. Астана процесін алаңмен қамтамасыз еткен еліміз Сирия мен Иракта жағдайды тұрақтандыруға қатысты барлық мәселеге белсенді араласты. Көптеген елдермен бірге жұмыс істеген халықаралық ұйымдардың осы тәжірибемізді үлгі тұтатыны қуантады. Бұл қатарда осы процесте бізге көмек беріп келген Қызыл Крест халықаралық комитеті, ЮНИСЕФ, Ирак, Сирия, АКШ, Ресей мен Түркия үкіметтері бар. Талғатбек Абдықожа, Майра Абдрахманова, Ренат Садыров, Хабар 24, Нью-Йорк, АКШ.